Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Қазір біз газдардағы диффузия лабораториялық жұмысымызды бастаймыз. Ол үшін біз бірінші кестеге сәйкес өз бригадамызды таңдаймыз. Яғни бізде бірінші кестеде диаметр дыбыр 10 миллиметр. Экранда выбор кнопкасын басып, диаметрді 10 миллиметрге қойып аламыз. Және әрбір старт кнопкасын басу арқылы біз қазір 5-ші бригаданы таңдап отырмыз, яғни 10 секунд сайынғы оң жақ экрандағы қызыл молекулаларды санап отырамыз. Ал бастаймыз. Яғни экранда 10 секундтан кейін біз стоп батырмасын басып, міне, экрандағы оң жақтағы қызыл молекулалардың санын кестеге жазып аламыз. Әрі қарай қайтадан жалғастырамыз. Енді бізде дельта Т жаңа 10 секунд болды. Енді 2 дельта Т, яғни 20 секундтан кейін тағы да осылай жасаймыз. Яғни бізде уже молекулалар саны 3-ке тең. Келесі 3 дельта Т. Яғни 30 секундтан кейін. Енді молекулалар саны оң жақтағы қызыл 4-ке тең болды. Жалғастырамыз. Не, 40 секундтан кейін 5-ке тең болды. Жазып аламыз кестеге. Ары қарай жалғастырамыз. 5 дельта Т үшін өлшейміз. Яғни 6 болды. Жалғастырамыз. 6 дельта Т үшін өлшейміз. Сегізге тең болды. Келесі 7 дельта Т үшін өлшейміз. Жазып аламыз экранда. 9-ға тең болды. Сегіз дельта Т үшін 11-ге тең болды. Жалғастырамыз. Енді 2 рет өлшеу қалды бізде. Тоғыз дельта Т үшін 14-ке тең болды. Жалғастырамыз өлшеуді. Енді 10 дельта Т-дан барып тоқтаймыз. Яғни бізде 17-ге тең болды. Енді выбор кнопкасын бұл бірінші кесте. Әрі қарай есептеулерді қазір мәліметтерді алып болғаннан кейін есептеулерді жүргіземіз. Яғни ол үшін біз выбор кнопкасын басып, енді диаметрді өзгерте отырып, екінші кестемен жұмыс жасаймыз. Яғни бізде диаметр екінші кесте бойынша D2 28-ге тең. Яғни біздің ортадағы саңылауымыздың ені ұлғайып жатыр. Дәл жаңағыдай қайтадан жұмысты жалғастырамыз. Яғни дельта Т бізде 10 секунд оң жақтағы қызыл
молекулалардың санын анықтаймыз. 9-ға тең болды. Келесі 2 дельта Т үшін. Екі дельта Т үшін 17-ге тең болды. Яғни біз 1 секунд өткізіп алдық, бірақ бізде молекулалардың саны 20-дағыдан өзгерген жоқ. Әрі қарай 3 дельта Т үшін жалғастырамыз. Он 8-ге тең болды. 4 дельта Т. Жерма екке тең болды. Енді 5 дельта Т үшін жұмыс жасап жатырмыз. Жерма беске тең болды. 5 дельта Т, 6 дельта Т жалғастырамыз. Яғни 60 секунд. Өйткені бізде дельта Т 10 секундты береді. Алты дельта Т үшін 29-ға тең. Келесі жетті дельта Т. Жеті дельта Т үшін N 33-ге тең. Жалғастырамыз. Сегіз дельта Т үшін. Отыз беске тең болды. Келесі тоғыз дельта Т үшін. Отсекке тең болды. Енді 10 дельта Т үшін, яғни 100 секундтағы оң жақтағы қызылға өткен молекулалар санын анықтаға алып жатырмыз. 35-ке тең болды. Яғни бастапқы N0 біздегі молекулалар саны 100 еді, соның 35-і 100 секундтың ішінде оң жаққа өтті, яғни экрандағы екі ыдыстың ішінде, қатынас ыдыстарының ішінде молекулалардың өзара араласуы пайда болды. Енді әдістемелік нұсқаулыққа сәйкес әрі қарай кестемізді толтыруды және есептеулер жүргізуді жалғастырамыз. Біз тек қана мәліметтерді алып алдық.